Теңіз жағалауынан кәсіпкерлер шығарылды. Ақтау қаласы әкімінің тапсырмасымен 9-А, 14-А және 15-А шағын аудандарындағы жағалауда кәсіпкерлік қызмет тоқтады. 1 сәуірден бастап электромобильдер, батуттер, велосипедтер және заңсыз орналастырылған сауда орындары тәркіленіп, айыппұл тұрағына шығарылды. Ал егер қала тұрғындары жағалаудан осы кәсіпкерлерді көрсе, 102 нөміріне қоңырау шалып шағымдануына болады. Алдағы уақытта жағалау аумағында тағы да заңсыз кәсіпкерлік қызметі бойынша тұрақты түрде мониторинг жүргізіп тұрамыз. Және де қала тұрғындары куә болған жағдайда жаңағыдай қандай да бір кәсіпкерлік түріне 102 байланыс нөміріне хабарласуға болады. Өйткені ол жерге қазіргі таңда ешқандай кәсіпкерлік қызметтеріне рұқсат беріліп отырған жоқ.